Ассалаумағалейкум. Бүгінгі видеода печканың крутилкасы. Галантта мынандай проблема бар, печканың крутилкасы. Осы положение тұрғанда аяққа ұратын кезде қаттайып, қатты ұрғанда тырысып шығып кетуі мүмкін да. Сосын бірақ положение ұрады да. Ал бізге үш положениеде істеу керек: лобовой, передний және аяққа. Осын крышкасын шешіп, крутилканың мына жақта вопрос көрсетші. Мына жақта вопрос шығып кетпеген болса, рульдің астындағы защитный пластмасс шешесіз. Мен уже салып қойдым. Защитный пластмассаны шешсеңіз, ар жақта бір трос болады, бір трос келген. Шетінде темірмен өзіңіз көресіз. Сол темірді бұрасаңыз, до конца бұрасаңыз астыға, ортаға, и төбеге көтерсеңіз төбеге барады. Сол крутилканың тросы шығып кеткен болады. Сол жағдайда мына крутилкаңыз қатайып істемей қалады. Мен қазір салып қойдым, бәрі істеп тұр, оталдырып тексердім. Және лампочкасын ауыстырып тастайын деп жатырмын. Так, мына бізде прикуритель лампочкасы. Мына жақта бізде өзінің оригинал лампочкасы тұрды. Қазір ол жаққа мен диодовый лампочка салатын боламын. Так, крутилкадан обычный лампочканы алып тастадым. Қазір диодовый салып қойдым. Вот разница. Енді освещениеға көшем. Ол жанады, мына жанбайды менде. Ол жақта менде мынандай диодовый лампочка сатып алып салып қойған. Ұзын. Қазір асып көрсетемін. Самоделка. Так, вот галанттың оригиналы аты жатыр. Мына жақта лампочка кіреді. И екі жаққа да осындай ақ пластмасспен освещение береді негізі. Мен бұл жаққа самоделка салып қойдым осындай. Осындай вот. Біреу жанады, мына біреу күйіп кеткен екен, қазір осыны ауыстырамыз. Мынау қаттырақ жанады, чем оригинал лампочкадан. Так, вот, примерно жалап қойдым. Лампочканы LED тексереміз ғой. Екеуі де жанып тұр. Бәрі жанып тұр. Осы лампочкаларды міне размері осындай. Где-то 2 сантиметр шығады. Мынау ар жақтағы өзінің орындығына саламыз мысалға. Мына отражательдердің осы отражательдердің орнына саламыз. Сол бойынан киіледі қазір. Осылай и осылай. Сосын обратно жинаймыз. Вот результат, короче.